Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ереванда ұжымдық қауіпсіздік кеңесінің саммитіне қатысты. Бұл мемлекет басшысының сайлаудан кейінгі алғашқы жұмыс сапары. Сессияда әскери бірлестікті дамытуға қатысты тың ұсыныстар айтылып, Армения-Азербайджан арасындағы шиеленістен бастап, терроризмге қарсы күреске дейін талқыланды. Әрі ұйымның жаңа бас хатшысы тағайындалды. Бұл қызметті енді келесі жылдан бастап Иманғали Тасмағанбетов атқарады. Биыл ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымына Армения төраға. Саммиттің 2000 жылдық тарихы бар ел астанасы Ереван қаласында өтуі де содан. Алқалы жиынға бірлестікке мүше 6 ел Қазақстан, Қырғызстан, Ресей, Беларусь, Тәжікстан басшылары түгел жиналды. Қол алысып суретке түскен соң ел басшылары алдымен оңаша кеңесті. Бұл Қасым-Жомарт Тоқаевтың қайта сайланған президент ретіндегі алғашқы жұмыс сапары. Хочу поздравить Касым-Жомарта Кемелича Токаева. Құрметті Қасым-Жомарт Кемелұлы, сізді сайлаудағы жеңісіңізбен құттықтаймыз. Ел басқару ісінде сізге тек сәттілік тілегім келеді. Ал талқыға түскен мәселелердің ең негізгісі ұйым әскерін қандай жағдайда жұмылдыру керек. Соның нақты механизмдерін әзірлеп, алдағы уақытта солай әрекет ету. Өйткені қазір бұған қатысты түрлі түсінбеушіліктер көп дейді сарапшылар. Айтуынша, қаралы қаңтарда Қазақстанға келген альянс әскері 100-ден астам адам қаза тапқан қырғыз-тәжік шекарасында қақтығысқа араласқан жоқ. Армения, Әзербайжан, Таулы Қарабақ үшін қан төгіскенде де Никол Пашинян ұйым көмектеспеген үшін ренішін білдіргені естетіпті. Бірлестіктен шығу жайлы сөздер де айтылған еді. Саммит Ереване ОДКБ мог бы и не создать. Бұл саммит Ереванда өтпей қалуы да ықтимал еді. Өйткені сыртқы қауіпті еңсеріп, қорғанысты күшейту секілді елдерімізге ортақ міндет бізді керісінше ыдыратып жіберуі де мүмкін болды. Бірақ саяси тұрғыда дұрыс шешім қабылданып, ұйым ішіндегі түйткілдерді бірлесе шеше алатынымызға қуаныштымын. Армения-Азербайджан арасындағы шиеленісті реттеу альянс үшін басым бағыттардың бірі ретінде белгіленді. Ұйымның бас хатшысы Станислав Зайстың айтуынша, екі ел шекарасында әлі күнге дейін күнде оқ атылады. Қос тарап бір-бірін айыптайды, мұның арты қайта соғысқа ұласуы мүмкін. Сондықтан шекараны заңды түрде белгілеу, көлік жүйесін қалпына келтіру секілді жұмыстарды іске асыру керек. Екі ел арасындағы кикілжіңді басу үшін ұжымдық қауіпсіздік кеңесі арнайы жоба әзірледі. Ол құжат ұйымның мониторингтік миссиясының ұсынысымен әзірленді. Ал сарапшылар Таулы Қарабақ дауына нүкте қоюға Қазақстан көмектесе алады деген пікірде. Я считаю, что Казахстан может. Меніңше оңтүстік Кавказда диалог орнату үстінде Қазақстан маңызды рөл атқара алады. Ол үшін елдеріңіздің тиімді әдістері беделі бар. Мәселен, Армения, Әзербайжан арасында арағайындық танытуға мүмкіндік бар. Өйткені екі елде Қазақстанды қатты құрметтейді. Ұйым қырғыз-тәжік арасындағы қақтығысты реттеуге де атсалыспақ. Қазір қос елде бірлестік құрамында бола тұра қырғиға бақ. Бұдан бөлек Ауғанстанмен шекараны күшейту, экстремизм, терроризм, кибершабуылға қарсы күрес, ушыққан геосаяси ахуал, көлік сауда секілді өзекті мәселелер сөз болды. Сондай-ақ сессия аясында ұйымның бас хатшысын ауыстыру жайы талқыланды. Бірлестікке мүше елдер басшыларының шешімімен 2023 жылдан бастап бұл қызметті Станислав Зайстың орнына еліміздің Ресейдегі экс-елшісі Иманғали Тасмағанбетов атқармақ.